Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Бека. Қалайсыздар? Мені күтіп қалдыңыздар ма? Көп болды мен жоқ болып кеткеніме кешірім сұраймын. Оның да бір себептері бар, сондықтан видео шықпай кетті, достар. Енді мен қазір бүгінгі видеода енді болатын обновленияны көрсететін болам. Короче, қысқа сөзін андай битв, ой, короче, болып кеттім ғой, достар. Бета версияға кіріп, міне, бета версияда тұрмын. Короче, мен ендігі обновленияны сіздерге көрсететін боламын, не шығады, не өзгереді деген сияқты көрсететін боламын. Енді бірінші персонаждан бастасақ, қарап өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, осы персонаж шығады, көріп тұрсыздар ма? Короче, бұда менің түсінгенім, винтовкамен адамға ататын болса, 10 пайызға андай жылдамдығы азаяды. Ал көліктер, көлікпен келе жатқанға ататын болсаң, көлікте 50 пайызға 3 секундқа дейін ғой, короче, азаяды. Солай, короче, өздеріңіз оқып түсініп аласыздар. Короче, менің түсінгенім осы, осылай түсіндім, короче, мен. Ал оружияға кіріп көретін болсақ, не шықты екен, соны көріп. Автоматтан шықпаған, винтовкадан шықпаған, пулемет шықпаған, ПП-дан шықпаған. Дробовикті көрейікші. Ал мына загруз ете салайыншы, загруз етейін. Ема, достар, қарасаңыздар, М 590 деген оружие шығады ғой. Қарып көріп тұрғандарыңыздай, М 1014-тен почти аумайды. Айтыңыздаршы, достар, бүп бірдей ғой, бірақ басқаша қару ғой. Мынадан дальность минус екен ғой. Ема, мына уроны көп шығар, иә, достар, уроны көп шығар, осы шығар. Снайперкидан шықпайды, пистолеті шықпайды, ближний қару шықпаған. Мыналар, короче, шықпаған, только осы дробовиктан жаңасы шығады екен. Ал мына жақты көрейікші, мына жақта не өзгерген? Ема, достар, міне, мына жақта бірдеке шыққан, жаңа ғана мен өзім құрап қойған. Міне, қараңыздар, осы жерге бірдекелер қоюға болады. Осы жерге аласыздар да, мына мысалы, мына жаққа қойып қоясыздар деген сияқты қоюға болады, достар. Осылай қойып қойсаңыздар болады, мысалы, өйстіп қойып қойсаңыздар болады. Міне, мынандай жерден, мысалы, мынаны алып қойсаңыздар болады. Осыларды, короче, складында бар нәрселерді өйстіп алып қоюға болады ғой, достар. Көріп тұрсыздар ма? Өйстіп жесткий ғой. Міне, достар, осылай қойып қоя салайықшы. Короче, міне, болды, өйстіп қойып шықтым. Енді өйстіп сохранить етіп қоямын. Болды, өйстіп қоя салдым. Енді нормальный шығар. Так, енді тренировкаға кірейік та. Тоқтай тұр. Ема, бо рейтингта да өзгерген, мынада КБ рейтингте өзгерген. Жаңа режим шығатын ғой, битва стен деген. Қазір соларды да тексеретін боламыз. Бірінші тренировкаға кіріп, ана дробовикті тексеріп көрейікші, достар. Дробовикті, жаңадан шыққан. Енді ана қанды ішетін оружие болмаса болды ғой. Міне, алып көрейікші. Мына жақтан өйстіп ете салайықшы, көрейікші. Ал бір оқпен ата ма, не? Ема, сразу мынаның уроны көп па дегенсің ғой, достар. Ема, плотно көп қой, достар. Мына читерский, қанды ішетін оружие болып тұр ғой. Қарасаңыздаршы, өйстіп атасыз да, мынамен ата саласыз, болды, уже өліп тұр ғой. Бір рет тигізесіз да, өйстіп ата саласыз, болды. Қанды ішетін оружие болып тұр ғой. Осылай бір атсаңыз, осылай екінші қарым атып жіберсең, өледі ғой. Мынаның уроны көп қой, достар. Ема, қанды ішетін оружие қойшы. Жестко қан ішеді ғой енді. Короче, осыны тексеріп көрдік осы қаруды. Бір оқпен атады ғой, короче. Дробовик қой осы сондай. Бірақ мына мен негізі хит беру болады екен ғой бір оқпен де. Мен мысалы өйстіп көтеріп беріп жібергенмін ғой. Міне қарасаңыздар. Ема өледі ғой резко. Короче, оның сөзінің қысқасы бұл қан ішетін оружие ғой. Уроны көп. Сондықтан қан ішетін оружие. Тренировкадан енді шығайықшы. Осы қаруды тексердік ең бастысы. Ең бастысы осы қаруды тексердік. Битва стен дегенге кіріп көрейікші қандай. Битва стен деген картаға. Қалай екен көрейінші. Қазір кірсін енді. Чайларыңызды, тамақтарыңызды ішіп отырсаңыздар, барлықтарыңызға ас болсын, достар. Кірді ме, юспен болып қалдым ғой, что-то. Мынау не? Не шығарып қойғаншы? Мынау не, қазір көрейікші. Осыны. Ема, достар, өйстіп лифт шығаруға болады ғой, сондайға барсаңдар, достар. Ғой. Тоқтай тұрыңыздар, достар. Басына беріп тұрсам, короче, ананы. Короче, қару алып алайыншы, ден дұрыс. Кеттік ал. Лифтті шығарайыншы. Лифтті шығарып үстіге мінейінші. Короче, лифт шықты, достар. Мына карташы анау Бермуда картасындағы анау Бермуда картасында анау көпір карта бар ғой. Сол ғой мынау. Содан алмайды. Я сол демек, сол карта өзгере ма не, достар? Сол карта өзгере ма не, көпір картасы жестко болайын деп тұр өзгерсе. Өзгерсе дұрыс болады. Жестко ғой, осы лифтпен үстіге шығасың ғой. Еще қыс қой бұл жер, болып жатыр қыс. Басына беріп тастадым, короче. Бәс, стенка надоел шығарды, өзімен өзі қойылып кете береді стенка. Бәс, зажимать етіп тастады мені, достар. Бір авиктің орнына ше. М5 алайыншы. Зажимать етіп жүр ғой ана жақтарда. Е-май, күтіп алып қадап тастады ғой. Тостай салайыншы бастарына. Дай, дай, дай. Бәс, настройка ыңғайсыз. Настройка ыңғайсыз ғой. Настройка ыңғайсыз, сондықтан өліп жатырмын мен. Бәш, әне, өзімен өзі қойып кете берді ғой. Kill. Enemy eliminated here. Бә, мен өлтіріп кетті анау. Е, бар мынау. Басыма қадап тастады ғой. Болды, ұтылдық біз, достар. Ұтылып қалдық. Өте вообще ыңғайсыз. Сондықтан ұтылып қалдық. Так. Тағы нелер бар? Мыналарды алып алайыншы. Так, тағы нелер шықты? Событияда мына алма дегендерді алып алайыншы, өтірік алмаздарды. Магазиннен не шықты екен, көрейік. Қазір көріп жатырмын, не шықты, не шығады екен. Короче, достар, дым чё-то. Не шықты, жай өздеріңіз қарап отырыңыздар. Мына жақты көрсеткен болатын, Лили шығады, новый персонаж Лили. Осындай, короче. Хорошо, осымен видео аяқталатын болады. Сау болыңыздар, достар. Тоқтай тұрыңыздар, достар. Осымен видео аяқталатын болады. Енді келесі осы видеоның жалғасы, яғни екінші бөлімі шықсын десеңіздер, осыға 100 лайк немесе 700 ба, 1000 ба просмотр жинап тастайық, достар. Сол кезде осы видеоның жалғасы, яғни екінші бөлімі шығатын болады. Осымен видео аяқталатын болады. Сау болыңыздар, достар.